Бәріңізге сәлем! Құрметті оқырман, видео басталмас бұрын каналға тіркеліп, қоңыраушаға басып, Қазақ арнасының дамуына өз үлесіңізді қосыңыз. Өмір маған өзі үйретті. Өзіңнен басқа ешкімге сенбеуді, бауыр баспауды, жылап тұрып күлуді, жоқ болса да бар көрінуді, байлық, атақ мансапқа мастанбауды, байға иілмеуді, кедейге зіркілдемеуді, жетімге пана болуды, мүгедекке қол ұшын беруді. Қанша жасқа келсең де маңдай теріңді төгіп, білім алып жоғарылауды. Дұшпаныңды күліп тұрып жеңуді, жығылып жатып, жер таянып тұрып келуді. Аға бауыр туған туыс, достармен қимасаң да іштей қан жылап тұрып, үнсіз қоштасуды. Теріс қарап жылап, дұрыс қарап күлуді. Аллаға шүкір етуді өмір маған өзі үйретті. Кейбір достарға сабақ болар ма екен деген үмітпен жаздым.